Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін біз мәртебе ұстаз жобасы аясында түсіретін подкастымызды бастаймыз. Бүгінгі подкастымызды біз кітап тақырыбында жүргіземіз. Қатысушылары әрине мектебіміздің оқушысы Ажар, мен Рамазан және Нұрбек Стас. Саламатсыздар ма? Шапалағым келіп тұр ма? Тамаша. Көңіл-күйің қалай? Керемет. Өте жақсы. Енді бүгін алғашқы сұхбатымыз ғой, енді алғашқы подкаст. Бұл подкасттың ерекшелігі ұстаз және оқушылармен бірге, тек қана ол жай ғана оқушылар емес, көшбасшы оқушылармен бірге. Жақсы, бастайық онда. Ағай, енді біздің тақырыбымыз кітап болғандықтан бірінші сұрақты кітап жайлы қойғым келіп тұр. Жалпы қазіргі таңда кітаптың қасиеті, құндылығы қаншалықты қазір жоғары, жастар арасында, балалар арасында, үлкендер арасында қаншалықты осы кітап оқу трендте десек те болатын шығар? Жақсы сұрақ. Бұл кітап құндылығы енді біз ең алдымен бүгін мектебіміздің Хакім Абай кітапханасында, яғни Хакім Абай бұрышында отырмыз ғой. Бұл бұрышта отырғаннан кейін Абайдың сөзімен бастаған жөн, яғни артық ғылым кітапта ерінбей оқып көруге дейді. Бұл кітап деген бізге дейінгі 1000 жылдық құндылықтардың барлығы осы кітаптардың ішінде жасалған. Бізге дейінгі бүкіл қандай сізге не керек? Тарих, әдебиет, мәдениет, математика, физика, химия, барлық нәрсе ғылымның бүкілі кітаптың ішінде жасырылған. Яғни оқу мәдениетін қалыптастырған адам, ол өмірде жетістікке жететін адам деп тани аламыз. Және бұл енді кітап туралы тағы да бір афоризмдер айтатын болсақ, адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана дейді. Әбіш Кекілбаевтың сөзі. Және де бұл сізге қандай да бір идея керек болса, сіз бір кітап оқисыз дейді. Ол идеяны табасыз және қайтадан кітап оқисыз дейді. Бұл Қытайдан алған екен да. Сол үшін сіздің кез келген жетістікке жеткен, мысалы үшін Нобель сыйлығын алған лауреаттардың барлығының үйінде олардың ата-аналары, немесе олардың аталары, олардың жалпы туыстары көбісі кітап оқыған адамдар екен. Сол отбасынан шығады екен көбінесе. Және оларда мектеп үйлерінің бұрышында міндетті түрде үлкен кітапханалар болады екен, жеке кітапханалар. Солардың нәтижесінде соларды көріп өскен балалар, соларды көріп өскен ұрпақ, әрине олар кейін Нобель сыйлығын алып, әлемді таңғалдырып отыр екен. Жалпы осы жерде айтқым келетіні, мен бір кісінің, атақты кісінің сөзін тыңдаған едім. Сол жерде айтылады, қазір сұрақ қояды дейді, бос уақытыңызда кітап оқисыз ба деп сұрақ қояды дейді. Жоқ, неге біз бос уақытымызда ғана кітап оқуымыз керек дейді. Негізі кітап оқуға уақыт бөлу керек дейді. Осыған келісесіз бе? Әрине, бұл бізде енді мынандай түсінік бар ғой, сіз бос уақытыңызда кітап оқисыз ба деп, ол қойылып жататын сұрақтардың бірі негізі бұл. Бірақ мен айтамын, бос уақытымда мен ұйықтаймын деймін. Адам ал қалған уақыттың барлығында адамның жұмыс жоспары болу керек. Ал бұл кітап оқу сол жоспардың біріне кіретін нәрсе. Онда зерттеу бар, жалпы әрбір адам күніне 60 минут кітап оқу керек дейді. 60 минут дегеніміз 1 сағат. Ал енді 1 сағатта біз оны міндетті түрде 1 сағатта оқып бастау емес, таңертең 20 минут, кешке 20 минут, түсте 20 минут оқысақ болады. Яғни бұл жердегі айтқым келіп отқан ойым, бұл кітап уақыт біздің күнделікті жоспарымыздың бір бөлігі болу керек. Бос уақытта кітап оқу деген ол дұрыс емес пікір секілді. Жақында бір ақпарат оқып қалдым. Уоррен Баффет, бәрімізге белгілі инвестор, танымал, күніне 500 бет кітап оқиды екен. 500 бет кітап. Неге сіз сондай көп кітап оқуға уақыт бөлесіз десе, мида ол бір бұлшық ет секілді дейді. Біз бұлшық етті темір көтеру арқылы жаттығу залдарында, орысша айтқанда качать етіп, керісінше оны дамытатын болсақ, миды да солай дамытуға болады дейді. Және оның ең оңай жолы кітап оқу дейді. Кітап бір баладан сұрады, неге кітап оқымайсың десе. Мен кітапты қайтсам, мен одан да телефон көрейін дейді. Телефоннан бір онлайн кітап тыңдай салайын дейді. Енді сіз қалай ойлайсыз, мысалы, кітапты тірідей былай көзбен оқығанмен онлайн аудиосын тыңдағаны қандай айырмашылығы бар? Жақсы. Яғни сол Уоррен Баффетке көмектескендей, солай көмектесе ме тыңдау кітапты?
Жалпы бұл туралы мынау қателеспесем Американың Сассекс университеті зерттеу жүргізген. Тиімділік туралы белгілі бір адамдардың топтарын алып, оларға яғни қағаз бетті кітаптан оқуды және де жаңағыдай аудио кітаптар немесе электронды кітаптар шығып кетті ғой қазір. Сонда электронды форматта деген кезде екеуінің арасында 30%-ға дейін тиімділік болған екен. Қай жақтан оқығандар кәдімгі қағазды беттен оқыған оқырмандарға 30%-ға дейін тиімділік, яғни олардың есінде қалған дейді. Содан кейін жаңағы алдыңғы ойларыңызға кішкене қоса кетсем, дұрыс, иә, Уоррен Баффет әлемдегі инвестор, миллиардер, өте керемет тұлға. Ол кісінің өзінің отырып бір сағат ол кісімен сұхбаттасудың өзі қаншама ақша екенін ол туралы естіп жатамыз. Енді Уоррен Баффет енді сол дұрыс айтады, өйткені бұл кітап адамның миын шынықтырады. Яғни тұрған су сасиды дейді. Сол секілді жұмыс істемеген, ойланбаған ми ол да сасиды. Керемет афоризм бар. Адам оқуды тоқтатқан кезде ол ойлануды да тоқтатады дейді. Бұл француздың классигі Дени Дидрон сөзі. Және тағы да бір сөздер бар, сол заманда айтылған, бұл 20 ғасырда айтылған. Кітап оқығандар теледидар көргендер басқарады деген. Яғни қазіргі мен оны сәл ауыстырсақ болады, оны кітап оқитындар тикток көретіндер басқарады деген секілді. Жалпы негізі қазіргі таңда комикстарды оқитындар өте көп. Мысалға қазіргі Абай Құнанбаев сияқты ұлы тұлғалардың кітаптарын осы комикс түрінде шығарған балаларға көмектеседі ме, әлде керісінше олардың жай кәдімгі түпнұсқада оқуына кедергі жасайды ма, қалай ойлайсыз? Солай шығарған дұрыс па, әлде бұрыс па, сіздің ойыңыз? Жақсы. Комикс бұл жалпы енді өзінің шығу тарихы Америка құрама штаттарынан шыққан ең алғашқы комикстер 20 ғасырдың ортасынан бастап. Қазіргі солардың біз фильмдерін, мультфильмдерін көріп көбісіміз өстік қой негізі. Біз де қарадық оны. Бірақ енді қазақ комикстерінің шығуы өте қатты қуантады. Өйткені комикстерде ол жерде әр баланың деңгейіне жасалған, яғни ең алғашқы кітапқа деген қызығушылығын арттыруға, комикстерді арттыруға болады. Бұл өте жақсы нәрсе. Одан кейін тағы бір айтатын нәрсем бар. Мен бұл шетел комикстері, Америкада, ақштық, еуропалық, жапондық, Ресей комикстерінен қараған кезде өзіміздің комикстерімізді балаларымыз, өзіміздің кішкентай бүлдіршіндеріміз алып оқығандығы, олардың тиімділігі олардың өте әлдеқайда зор. Өйткені қазақи тәрбие деген дүние бар, қазақ тілі деген дүние бар. Біздің өзіміздің кіндік қанымыз тамған жер, осы еліміз, жеріміз туралы сол жаңа Хакім Абай деп жатырмыз, Ыбырай деп жатырмыз, біздің ұлы тұлғаларымыздың барлығын комикстер арқылы балаларға түсіндірсе, оларға сіңімді болады, ол тиімді болады, тұшымды болады. Өйткені біз мәдениетті, салт дәстүрді шетелден экспорттай алмаймыз ешқашан. Мысалы үшін қараңыздар, бізде керемет математик мұғалімдері керек, немесе керемет физиктер керек, керемет технократтар керек дейміз. Жақсы, керек бізге олар. Бірақ оларды біз әрқашан шетелден экспорттай аламыз. Мысалы үшін белгілі бір уақыт деңгейінде бізде мықты математиктер жоқ дейік. Бір 4-5 жылдың несінде бұл мәселені шеше аламыз. Қалай? Жақсы студенттер шетелге оқуға жібереміз, немесе сол жақта жақсы мамандар алдырамыз да, ол нәрсені не істейміз? Сол нәрсені оқытып, біз сол нәрсені өндіре аламыз. Ал енді қараңыздар, біз шетелден мәдениетті, тілді, дәстүрді экспорттай аламыз ба? Қазақ тілінің өзімізге тән дәстүріміз, мәдениетіміз басқа шетелде өндірілмейді ғой. Ол тек қана өзімізде ғана өндіріледі, өзімізде ғана шыққан нәрсе. Мысалы үшін Ыбырай ол біздің Ыбырай ғана, Абай ол біздің Абай, Әл-Фараби ол біздің Әл-Фараби. Ол шетелдегі олардың өздерінің Әл-Фараби, өздерінің Абайлары бар, әр мемлекеттің. Бірақ өзімізге тән, біз өзімізді кім екенімізді білгіміз келсе, ол әрине өзіміздің төл құндылықтарымыздан бастаған дұрыс болады. Шетелден экспорттаған, мен жаңағы сіздің Ажар айтқанына қосыламын, өзіміздің комикстерді шығару керек, соларды оқыту керек, өзіміздің мультфильмдер, құндылықтар, яғни әр нәрсенің өзінің қайнар көзі, источнигі болады. Ол өзіміздің тұлғаларымызда әрине. Енді осы жерде айтқым келеді, жалпы негізі қазіргі таңда көп оқырмандар тек қана шетелдің шығармаларын оқимын, тек орысша оқимын, тек ағылшынша оқимын дегенді көп естимін өзі, жалпы балалармен сөйлескен кезде. Бірақ та біздің қазақтың әдебиетін, қазақтың тіліндегі шығарған әңгімелерін оқитындар өте аз екен.
бұған сіздің ойыңыз қандай? Негізі жалпы өзіңіз айтып жатқандай енді қазақтың мәдениеті, қазақтың дәстүрі ол сол біздің кітаптарда ғана көрсетіледі ғой. Ал жастар сол басқа шетелдік кітаптарды көріп соған еліктейді, соған қарай өзінің бір мәдениетін сол жаққа қарай бұрады және де сол жаққа көп еліктеп кетеді. Бұған қалай қарайсыз? Иә, бұл кітап тек қана жаңағы ғылымның, білімнің негізі ғана емес, мәдениеттерді тасымалдаушы ғой. Соның әсеріне субмәдениеттер де кіріп кетуі мүмкін. Жаңағы корей жанрында кітаптарды соларды оқу туралы, солардың жанрлары жаңағыдай мәдениетте кіріп кетуі мүмкін. Ағылшын стилінде оқып, американдық бар, яғни батыс дейік, шығыс дейік, мынау шығыс халықтары бар, батыс халықтары бар. Әрине, әр адамның талғамына шек келтіре алмайсың. Бір адамдар бар, шығыстың классиктерін оқығанды жақсы көреді. Бір адамдар бар, батыстың классиктарын. Бір адамдар бар, психология жанрларын оқығанды жақсы көреді. Бір адамдар бар, жаңағы детектив, романдарды оқығанды жақсы көреді. Махаббат, жаңағыдай махаббатқа толы сондай, болмаса фэнтези жанрын оқығанды жақсы көреді. Бірақ мен өзім айтқым келетіні, біздің де классиктеріміз, яғни прайм дәуірі дейді ғой, сіздердің тілдеріңізбен сөйлегенше, дәуір болды. Қазақтан шыққан мықты жазушылар бар бізде. Мұхтар әуезов секілді, Ілияс Есенберлин. Мұхтар әуезовтің ол кісі әлемдік деңгейдегі жазушы. Мен өзім көксерек шығармасын алып қараңызшы, оқыңызшы. Сол секілді бізге өзімізге жақындау Шыңғыс Айтматовтың шығармаларын оқыңыз. Иә, Мұхтар Мағауиннің шығармалары бар. Мен өз басым ол кісілерді әлемдік деңгейдегі жазушылар деп санаймын. Ешқандай кемшілігі жоқ. Ал енді әлемнің классиктерін оқимын деген оқушылар болса, оқысын. Оларға не емес, керек емес демейміз, керек, алып қарасын. Ешқандай ол кісілерге неміз жоқ, айтатын қарсылығымыз жоқ. Бірақ сіз мынандай қағидатты қойсаңыз, бір кітап өзіміздің қазақ классикасын оқимын, бір кітап әлем классикасын оқимын. Яғни онда екі жақты тепе-теңдік алып жүруге болады. Енді былай қарасақ, шетелдіктерді көп оқитын себебі ол өте танымал ғой, өте көп сұранысқа ие. Сол себептен оны қызықтыратын қазір буктрейлерлер деп атайды ғой, қазір жаңадан шықты. Иә, өте көп қой. Ал қазақстандық сол керемет шығармаларды, және айттыңыз ғой, әлемдік деңгейден ешқандай кем емес шығармаларды қалай танысақ болады. Негізі сол комикстар деген жақсы идея, бірақ та олардан қарағанда бір сол соның желісінде мысалы Гауһартас сияқты бір спектакльдер қойса, ол танымал болып кетіп, сол арқылы көптеген оқырмандар сондай шығармаларды оқиды ғой. Сол сияқты қандай рекламалар жасаған дұрыс? Жарнама жағы. Жарнамалар, иә. Рамазан, не ойлайсың жалпы осы туралы? Меніңше, иә, қазіргі таңда көптеген жастар мысалы шетелдік кітаптарға, әсіресе мына бизнес кітаптарға көп бас бұрады. Себебі меніңше оларға шынымен де реклама дейді ғой, контент сол көп түсіріледі. Меніңше енді бұл жайлы енді жауабын енді өзіңіз айтарсыз бұған қатысты. Менде тағы бір ой бар, сұрағым бар. Енді қазіргі таңда көптеген жастар білеміз, салыстырмалы түрде жастардың көпшілігі кітап оқымайды. Және оның орнына кітапты TikTok, Instagram секілді әлеуметтік желілермен алмастырады. Соған қатысты жақында менің әкем бір сөз айтты: сендерге TikTok ондай желілерді көрмеңдер демеймін, болады, бірақ белгілі бір деңгейде шектеу қою керексіңдер. Себебі мысалы біз көреміз, себебі біз миымыз, біз толық қалыптасқан, санамыз толық жетілген адамдармыз. Қаншама кітаптар оқыдық, көп адамдармен кездесіп, сөйлестік, көрдік, білдік деген секілді. Біз ондай ақпараттарды көріп, ой өрегінен өткізіп, анализ жасай аламыз, былайша айтқанда. Оның дұрыс бұрысын ажырата аламыз. Ал сендер әлі ондайдан өтпегендіктен, сендер миларың мына губка секілді, оны көп шамадан тыс көрген сендерге зиян дейді. Сонда осы кезде қалай ойлайсыз? Демек, балаларға осы әлеуметтік желілерді шамадан тыс көрген шынымен де өте зиян бар. Себебі біз қазір білеміз, жастардың көбісіне осындай мәселе бар. Енді бұның нәтижесінде не болады деп ойлайсыз? Қазіргі таңда балалардың мысалға айтады ғой, жасанды интеллект қазір көп қолданады ғой. Сол жасанды интеллектті қолдану мәдениеті бар екен да. Ол қолданған кезде де ол нәрсеге сен оның қате, дұрыс екенін анализ жасай алу керексің, және де оған дұрыстап ақпаратты енгізе алу керексің деген сияқты. Ал сен айтып тұрған
сол балалар ойлары дұрыс қалыптаспаған және де сол әлеуметтік желілерді көріп алғандықтан ол оңай жолын іздеп тұрады әр нәрсенің. Барады да чат GPT-ға сол жасанды интеллектке бір ақпарат енгізеді, ол қате ма дұрыс па ода шаруасы жоқ, соны көшіріп аман есен бере салса болды. Тез әрі оңай жолмен шығып кеткісі келеді да. Бірақ та негізі оны бір оқып анализ жасап содан кейін қайтадан қателерін түзеп мынаны былай өзгерт мынаны былай өзгерт десең, ол да саған дұрыс ақпаратты береді ғой. Сол сияқты балалар қазіргі таңда сол нәрсені қалыптастыра алмай жатқандығы, оларда сол мәдениеттің болмауы, сол нәрсені тиімді жағынан пайдалана алмауы осының кесірі деп ойлаймын. Жақсы, мына ойларыңыз жақсы. Енді Ажардың жаңа бірінші ойы, алдыңғы сұрағы болды негізі. Ол біздің қазақ классиктерінің туындылары жарнамаланбай жатыр деген. Бұған осындай бір жарнамалану тұрғысынан негізінде кітап оқу мәдениеті бірінші ортада қалыптасу керек. Сол қалыптасқан кезде кітапты адамдар бір-біріне кеңес бере бастайды. Сол уақыттан бастап кітап оқу мәдениеті кеңес бере бастағаннан сіз сол ортаға түскендіктен сізге ол кітаптардың бәрі өзіне өзі келе береді. Әрқашан естеріңізде болсын, адам ізденбесе, адам еңбектенбесе, адамға ешқашан не болмайды, ештеңе домалап келе салмайды бізге. Оған мысал үшін сіздің досыңызға қарап сіздің кім екеніңізді айтамын деген бізде өте бір сондай керемет сөз бар ғой. Шын мәнінде сондай. Сіз кіммен араласасыз, сіздің ортаңыз қандай, сіздің 5 досыңыз кім, 6-сы сіз сондай боласыз. Егер сіздің 5 досыңыз кітап оқитын, кітапқа құмар, өте жақсы адамдар болса, 6-сыны сіз айналасыз. Немесе жеңілтек, жаңағыдай жеңіл жүріске, әрқашан әртүрлі әзіл-сықақ ойындарға құмар ортамен жүрсеңіз, сіз де оларға құмар боласыз. Яғни айтып отырған нәрсем не бұл жерде? Жалпы сіздің ортаңыз сол кітапқа құмар орта болса, міндетті түрде сіздің алдыңыздан қазақ классиктері шығады. Дұрыс келсем, бізде қазақ классиктерінің еңбектері дұрыс жарнамаланбай қалды, немесе әлем классиктері өте қатты шығып кетті, солар жарнамаланып дұрыс. Бұл әлем классиктері кітаптары бүкіл әлемді мойындатқан кітаптар. Кез келген жанрындағы, мысалы үшін бизнес литература дейді, жаңа әдебиет кітаптары, соңғы уақыттағы әлемнің Нобель сыйлығын алып жатқан әдебиеттердің барлығы жапон, биыл Венгрияның азаматы алды, ағылшындық, мысалы үшін одан кейін американдық баспалар, біздің түрік бауырларымызды алған. Бұл айтып жатқан ойым орта байланысты. Сіз ортаны қалыптастырасыз, немесе сондай ортаға барып қосыласыз, сізге әртүрлі жанрда кітаптар келе береді. Бұл кітап оқудағы маңызды ережелердің бірі. Өйткені сіз өздігіңізден кітаптарды алып оқи алмайсыз. Міндетті түрде сізге не керек? Бағыттаушы, ұстаз немесе достар керек. Соның арқасында сіз жақсы кітап оқу мәдениетін қалыптастырасыз. Мысалы үшін сіздің досыңыз кітап оқиды, сіз мына кітапты оқып шықтым, сен де оқып көрші. Сол секілді қазақ классиктерін де оқып кете бересіз. Мысалы үшін Сайын Мұратбековтің кітаптары өте көп, Төлен Әбдіктің өте кітаптары өте мол бізге. Жаңа айтып отқан, мен өзім айтып отқан Мұхтар Мағауиннің кітаптары, Әбіш Кекілбаевтың кітаптары бар, Шерхан Мұртазаның кітаптары өте көп бізде қазақ классика. Мен оның қазір шамалысын айтып отырмын. Шын мәнінде іздесеңіздер, әрбір кітапханада толып тұр. Және қазіргі уақытта бізде Мазмұндама, Қасым баспа деген бар, Фолиант баспасы деген бар. Осы баспаларда осыдан бұрынғы, бізден бұрынғы жазып кеткен біздің алаш алаштарының сол кісілердің еңбектерін, одан кейінгі жаңа айттым ғой, біздің әдебиет классикасын прайм кезеңінде шыққан, Мұхтар Әуезовтен бастап кетеді, сол уақыттан бастап. Сол уақыттағы жазушылардың барлығы кітаптар қайтадан басылып шығып жатыр, сол баспалар. Жаңағыдай мен өздеріңізде достарыңыз бар қайда, кішкентай ғана қысқа икемді бір қолға ғана сиятын кітаптар өте көп. Бәрінің сырттары жаңағыдай өте қарапайым минимализммен шыққан. Бұл сұраққа осылай жауап берер едім өзім. Ал енді жаңа Рамазанның сұрағына жауап берсек, қазіргі кезде өте дұрыс, әкеңіз дұрыс жаңағы айтқан, біздің әр буынның өзінің құндылықтары болады. Сіздердің кезеңдеріңіз, бұл енді альфа кезеңі дейді, бета кезеңі басталып дейді, зумерлер дейді сіздерді. Сіздердің замандарыңыз, сіздер кибернетика заманында өмір сүріп жатсыздар, жасанды интеллект заманында өмір сүріп жатсыздар. Осыдан 20-25 жыл, 30 жыл бұрын ондай нәрсе жоқ еді ғой. Ол кезде тек қана ақпарат көзі теледидар, газет, журнал және кітап. Қазір сіз өзіңіз бір адамға барып бірдеңені сұраудың өзі де сәл ұяттау сияқты. Өйткені G мен Google-дан, YouTube-тан бәрі жауаптардың көбісі тұр. Сол сияқты да, енді ол кездегі адамдардың барлығы көбінесе
сол ақпарат көздері кітаптан, теледидардан, журналдан, газеттен алуға тырысты. Содан кейін сол кезде қалыптасты. Одан кейін тағы да бір айтатын нәрсем бар. Ол коллективизм деген ол кезде көбірек еді. Яғни адамдар көбірек жиналып, көбірек шоғырланып, бір-бірінің үйіне қонаққа барып, жаңағыдай құндылықтар басқаша еді дегенім ғой ол кезде. Отбасылық құндылықтар мүлдем басқаша еді. Қазір ол құндылықтар өзгере бастады. Иә, жаңағы заманның ауысуына байланысты. Қазір индивидуализм көбінесе басымда. Мен өзім дамимын, өзім өсемін, өзім жеке кітап оқимын. Мен керек ақпаратты мен көріп аламын өзіме керектіні. Мен өзім. Негізі ол дұрыс емес нәрсе. Жалғыз адам орман болмас. Қанша батыр болса да, жалғызды жауға қоймаңыз. Қанша сен жалғыз өзің дами алмайсың. Адам коллективпен, қасында коммуникация арқылы дамиды. Сіздер дұрыс губка секілді әр нәрсені қабылдай бересіздер, бірақ ақпаратты сұрыптауды жетекші керек, міндетті түрде жетекшілерден. Ал ол жетекшілер табу үшін интернетті дұрыс пайдалану керек. Сонда ортаға бару керек, онда оқырман клубтарын тауып алу керек, немесе сол кітап оқуға қызығатын достарды тауып алу керек, солармен көбірек араласу керек. Ал енді адамның жаңағыдай қызығушылығы бір нәрсе болса, ол міндетті түрде екі бірдей тапсырыс береді бір-бірімен. Абайдың жаңа сөзінен бастадыңыз. Талап қыл артық білуге, артық білім кітапта ерінбей оқып көруге деген. Абай да жазады ғой. Адамның толық адам болып қалыптасуында үлкен рөл ойнайтын ол оның анасының жақсы болуы, жақсы ұстаздан және жақсы құрбыдан дейді. Енді қазір көпшілігі сондай ортаны таба алмаса, меніңше ол сондай жақсы ұстаз секілді сондай бір жақсы кейіпкерлерді кітаптан таба алады иә, мысалы. Мысалы, әкем де айтады, көп інілерім бар ғой. Сендер қандай мамандық таңдағыларың келеді деген сұраққа мысалы көбісі жауап бере алмайды. Сонда себебі сендер көп іздемейсіңдер дейді. Қандай мамандықтардың жақсы жақтарын, жаман жақтарын білсеңдер, сендердің ойларың басқа болады дейді. Мысалы, кітап оқысаңдар, кітапта бір кейіпкерді көріп қалуларың мүмкін. Мысалы, ол бір мамандық иесі және ол мамандықты жақсы бір ашып айтады. Мысалы, сендер кез келген кітаптан сондай мамандыққа қатысты бір салаға қатысты ақпарат көру арқылы сендердің ойларың өзгеруі мүмкін, сендерде бір шабыт пайда болуы мүмкін сол бір мамандыққа деген. Шынымен бір сондай кездерде кітаптың пайдасы өте үлкен болып қалады мысалы бізге. Мамандық таңдауда мысалы кітаптың пайдасы бар ма? Кітап білім бұлағы. Бұның ішінде, кітаптың ішінде жаңағы айтып отырмын, тек қана белгілі бір құндылықтар ғана емес, бүкіл әлемнің, ғылымның кез келген саласы жасырылған. Және бұл кітап оқыған адам оның критикалық және аналитикалық ойлау қабілеті өте қатты артады. Мысалы үшін, осы туралы американдық ғалымдар зерттеу жүргізген. Яғни адамның екі миы болады. Ол біреуі альфа, біреуі бета толқындарды қабылдайды. Оң жақ және сол жақ миы. Бұл жерде, яғни біздің оң жақ миымыз ол көбінесе ақпаратты эмоционалды және критикасы қабылдайды. Ол жерде қалай, мысалы үшін, сіз TikTok шұқылап отырсыз, не YouTube көріп отырсыз. Ол жердегі ақпарат сіздің миыңызға ауыртпалық түсіре ме? Ешқандай түсірмейді. Көріп барасыз, өткізіп жібересіз, Instagram шұқылап көріп отырсыз, өткізіп жібересіз. Ал енді сол жақ мишығымыз ол ақпаратты критикалық және аналитикалық тұрғыдан қабылдайды. Егер сіз миыңызға ауыр түсіретін, мысалы үшін кітап оқып жатсыз, немесе үй тапсырмасын орындап жатсыз, ойланып жатсыз, мына жұмыстың шешімін қалай шешемін, болмаса кітап оқып отырсыз, бақытсыз жамал немесе гауһар тасты оқып отырсыз. Соған жерде болмаса жаңағыдай сүйекші деген кітапты, болмаса жабайы алманы оқып отырсыз. Соның ішіндегі анау немесе кімнің Ақазу кітабын, Мартин Иден деген кітаптарды оқып отырсыз. Сол кезде оқып отқан кезде ананың ішінде кіріп, тұлғаның өміріне кіресіз. Ол тұлға неге бұлай шешімдер қабылдады екен? Не деген тағдыры ауыр болып кетті ана ненің, кейіпкерлердің деп жаныңыз ашиды. Эмоцияңыз, бойыңыздағы бүкіл жаңағыдай құштарлығыңыз, бүкіл сезімдеріңіздің барлығы оянады. Ананың ішіндегі уайымдайсыз кәдімгідей. Ақпараттарды критикалық ойлау. Көрдіңіз ба? Яғни кітап оқу арқылы адамның критикалық және аналитикалық ойлау қабілеттері дамығаннан кейін, ол адам өзіне не керегін біле бастайды. Ненің бұрыс, ненің дұрыс екендігін. Мысалы үшін, мен қазір уақытта қандай мамандық бізге актуалды болып тұр, қандай мамандықтар бұл 5-6 жыл немесе 10 жылдың көлемінде шығып қалуы мүмкін. Сіз алдын ала болжау, ойлау қабілеттеріңіз дами бастайды. Яғни бұл кітаптың айтып тұрмын, кітаптың ішінде жасырылған нәрсе өте көп. Бірақ ең бастысы, адам өмірінде мыңдаған кітаптар оқып бастауы мүмкін, 10 мыңдаған кітаптар.
бірақ сіз өзіңізге керек кітаптың өзін табу өте қиын болуы мүмкін. Сол мыңдаған кітаптардың ішінен оқып біреуін табасыз, сол сізге өте көмектесетін болады. Ал енді қазіргі уақытта мына саммари деген нәрсе бар ғой, болмаса трейлер деген немесе пікірлері бар. Кез келген кітапқа ютубты ашып қойып көрсетсеңіз, 10 минуттық сол кітап туралы баяндап беретін нәрселер бар. Яғни қысқаша айтып береді сізге. Иә, маңыздыларын айтып береді. Мысалы үшін сіз жаңағыдай неге қандай кітап оқидыңыз? Мартин Иден деген кітап оқиын деп жатырсыз. Немесе Ақ азуды, немесе жаңағыдай Шыңғыс Айтматовтың көп қой кітаптар қазір, иә, өте көп кітаптар. Соның біреуін оқиын деп жатсыз, кіресіз интернетке, мына кітап не туралы жазылған? Адамдардың пікірін оқисыз, не оқисыз? Сізге қажет па? Алып оқисыз, қажет емес па? Тастап тастайсыз. Болмаса 50 беттік не бар деген бар. Жаңағыдай трейлер деген бар. Бук трейлер 50 беттік жасайсыз. 50 бетін оқисыз, ұнайды ма? Ал ұнамайды жауап қоя салыңыз. Қазіргі таңда енді өзім жақсы көретін жазушылардың бірі ол Дулат Исабеков, және де сол кісінің кітаптарын оқимын. Жалпы жақында Бекет деген повестін оқыдым. Сол жердегі бір кейіпкер, өзім сол кейіпкердің орнында болғандай сезіндім, және де соңында жыладым енді шынымды айтсам. Сондай өзіңізге бір жақын, бір өзіңізді көрген кейіпкер ретінде көрген бір кітап бар ма? Қандай кітапты жақсы көресіз? Жақсы көретін жазушыңыз кім? Мен енді өзімнің жазушы ең қатты жақсы көретін жазушым ол Ілияс Есенберлин. Ілияс Есенберлин мен көшпенділер трилогиясынан бастағам. Ол Жанталас, Қаһар, Алмас қылыш, Алмас қылыш бірінші. Хан Кене деген де кітабы бар, керемет. Ол кісі менің жалпы мынау елімді, халқымды сүюге өте құштарлығымды оятқан, кітапқа деген құмарлығымды оятқан жалпы азамат. Одан кейін ол кісінің тағы да Қонаев туралы жазған кітабы бар, Мұхиттан өткен қайық деген. Хан Кене кітабы бар, жаңа дұрыс айтасыз. Одан кейін Шерхан Мұртазаның Қызыл жебесі. Менің ол Қызыл жебе Тұрар Рысқұловтың өмірбаяны туралы жазған 5 кітаптан тұрады. Кейінгі әлемдік жазушылардан да соның ішінде ол Джек Лондон өте қатты жақсы сүйіп оқимын кітаптарын. Кез келген кітаптар болсын. Одан кейін Григорий Петров деген жазушы бар. Мынау Мінсіз мұғалім және Финляндия ақбала гүлдің өлкесі деген кітап жазып шыққан кісі. Тамаша кітап. Финляндияның қазіргі кезге жеткеніне сол кітабынан оқи аласыз ғой. Финляндия деген әлемдегі қазір ең бақытты ел қандай ел? Финляндия елі. Ең білімді ел, білім жағынан қандай ел? Ең таза ел қандай ел? Финляндия елі дейді. Одан кейінгі мынау әсіресе мен биографиялық кітаптарды оқуға жақсы көремін. Әсіресе көшбасшылар туралы. Соның ішінде бір соңғы оқыған кітаптарым бар. Ол Ли Куан Юдің өмірбаянымен таныстым. Ол кісі ғажайып Сингапурды жасаған кісі. Одан кейін ғажайып Малайзияны жасаған Махатхир Мухаммад деген кісі бар. Одан кейін Нелсон Манделаның өзінің кітабы бар. Және де мынау кемеңгер тастардан ұстап өзінен өткен қазіргі кездегі үлкен Қытай коммунизмінің жаңа Қытай коммунизмін жасаған, Қытайды қазір алып деңгейге жеткізіп отырған Мао Цзедуннан кейін келген ол Дэн Сяопин деген кісі бар. Өте керемет тұлға, танысып көрсем деп отырмын баянымен. Әрине, одан кейін өзім қатты жақсы көретін тұлғалардың бірі ол Франклин Рузвельт. Бүкіл әлемді дағдарыстан алып шыққан адам, экономист. Одан кейін ол кісілердің өмірбаяндары. Отбасы хрестоматиясы деген баспа бар. Сол жердегі өзіміздің қазақтан шыққан керемет ғалымдар бар. Әлемдік деңгейдегі, әлемді мойындатқан ғалымдар. Ол Қаныш және ғылыми майдан деген. Қаныш біздің ұстазымыз. Санжар Керімбай мен Айбек Наби ағаларымыз. Одан кейінгі Жұмабек және Жер майдан деген кітап шықты жақында ғана. Оның алдында енді осы кітап туралы таныстырым жасасам ба деп жүрмін соңғы. Ол Өзбек әлі және ғылыми мәдени майдан деген кітап. Керемет кітаптар бар. Осы жалпы, осы кітаптарды өзім жақсы көріп оқимын. Және де бұл кітаптарды оқыған кезде әрқашан мен әдетке айналдыруға тырысамын кітап оқыған кезде. Яғни таңертең мен келіп өзіме оқыған кезде мысалы үшін бір бизнес саласында немесе психология саласында немесе жаңағыдай өзімнің мамандығыма керек, жұмысыма керек саласында кітаптарды оқуға тырысамын көбінесе. Ал енді кешке жатар кезде көркем әдебиет саласында бір
жетістікке жеткен бір тұлғалардың өмірбаяны жаңағы болмаса бір махаббатты қызықты дастандар оқуға тырысамын да. Яғни сол эмоциямен ұйықтаймын мен. Жақсы эмоциялармен ұйықтауға тырысамын да. Яғни бір қызықты, өзіме қатты миыма салмақ салмайтын. Ал енді түскі уақыттарда үйге барар қайтарда көбінесе аудио кітаптар тыңдауға тырысамын. Яғни қазір мен кімнің кітабын 7 навыков эффективности деген бар. Мынау әсіресе иә осы кітап енді орысша аудиокнига екен, аудиокітап. Және қазақша кітаптардың ішінде мен мынау Шоғаның белгісі бейімбет майлиннің кітабын тыңдап жүрмін. Яғни сіз менің өзімнің таңдауым талғамым сондай да. Яғни кітапты оқыған кезде мен бір кітапты оқып аяғына дейін бітіп тастау маңызды емес қой. Мен үшін маңызды емес. Әртүрлі кітаптарды оқып кете беремін. Бірақ әрқайсысын оқып бітіремін міндетті түрде. Айдың соңына дейін мақсат қоямын. Бірақ мен бір кітапты алдым ба, соны азандата кешке де түсте деп оқи бермеймін да оны. Араластырып оқи беремін осылай. Араластырып. Параллельно дейді ғой жаңағыдай. Аудио кітапты тыңдап кете беремін да, бір сағаттай тыңдап, енді қанша дегенмен аудио кітапта ол да кішкене жалықтырады негізі. Мына кітапқа қараған кезде, қалған кітапқа қараған кезде. Оны оқып, басқа жанрда кітапқа өтіп кетемін. Сөйтіп тыңдап кетемін. Мысалы жаңа басында айтқым келді. Жақында бір кісіден естідім. Адамдар болады дейді, көп кітап оқитын дейді. Бірақ сол көп кітап оқығаннан не пайда, егер де практикада өмірде іс жүзінде егер оны қолданбаса білімін дейді. Осыған қатысты не ойлайсыз? Жақсы сұрақ, иә. Өйткені біздің амалдардың ішіндегі ең жақсы қандай амал десе, білімді алу бар, оны амалға асыру бар дейді. Білім амалға асқан кезде пайда береді дейді. Яғни бұл жердегі айта шығатын нәрсе не ол? Кез келген алған білімің адамға пайда бермесе, ол алған білім аққан су секілді. Сізге, бірақ сол сізге өзіңізге керекті білімді нақты қай уақытта табасыз, қай уақытта амалға асырасыз, ол уақытқа дейін сіз бірнеше мыңдаған кітап оқып тастауыңыз мүмкін. Көрдіңіз бе? Сіз өзіңізге керекті кітап тапқан жоқсыз деген сөз әлі. Бірақ адам ешқашан ізденіс тоқтатпау керек. Біз бұл өмірге қиыншылықтарды меңгеру үшін және қиыншылықтарды жеңу үшін келген адамбыз. Шыңдалу үшін әрқашан. Біз сол шыңдаламыз, тұлға болып қалыптасамыз, сол уақытта өмірдің тәттісін бәрін жей бастаймыз. Тәттісін көреміз, рахаттанамыз, ал ол уақытқа дейін біз тек қана еңбектенеміз. Ол сізге 40 жаста, 50 жаста, 60 жаста келуі мүмкін, 70 жаста келуі мүмкін. Бірақ сізге бұл өмірге келгеннен кейін өміріңнің соңына дейін тек қана сен ізденіс өткізу керек. Ізденіс, оқу, білім. Ал білімнің барлығы тек қана тұр кітапта. Осыдан бөлек, енді кітаптан бөлек қазір бізде газет деген нәрсе бар, иә. Қазір айтқанда ол да негізі газет оқу азайып кетті дейміз, бірақ қазір көшеде көрем, шағын газет сататын орындар болады, арнайы газет тарататын жерлер, бірақ сол жерде газеттер таусылып қалады, азаяды. Соған қарағанда газет оқитын адамдар да көп екен ғой қазір деп ойлаймын. Әкем көбінесе газеттер алып келеді кешке, күнде кешке. Мысалы кеше Эстонияның президенті келіп жатыр. Оны жастар үшін қазір газет оқудың маңызы бар ма, әлде ондай маңызды емес деп ойлайсыз ба? Осы сұрағыңызға жауап беріс бұрын, әр адамның өмірінде идеалдар болу керек, идеалдар қалыптасу керек. Өз адам бір өзіне идеал тұтқан адамдардың соның жолымен жүруге тырысады дейді. Мен жаңағы Рамазан айындайын әкесіне рахмет айтқым келеді. Рамазанның әкесі оның идеал екен. Өйткені әрбір сөзінде әкесінің сөзге иек етіп отыр. Бұл өте жақсы құбылыс, қуанамын. Яғни Рамазанның жол көрсетушісі оның әкесі. Тамаша нәрсе. Әкеңіз 1000 жасасын, 100 жасасын. Әкеңізге біздің эфирімізде рахмет еткім келеді. Енді газет, бұл мына Джеймс Клирдің Атам әдеттер деген кітабы бар да, соның ішінде әдеттерді қалыптастыруда, яғни сол затты, сол дүние жасаған келген нәрсені көрінетін етіңіз дейді. Көрінетін деген қалай мысал үшін? Сіз спортпен айналысқыңыз келді, бірақ таңертең тұрарда сол спорттық киімдерді қойып қойыңыз көрінетін жерге дейді. Яғни тұрдың киіндің кеттің да, бірден дайын тұр. Спорт байласаңа сенің басыңа бірден сигнал береді. Нәрсе бұл енді бір сіздерге бір әдет қалыптастырғысы келетін шығар әкеңіздің. Яғни газеттерді әлі күнге дейін оқысын, бұл газет оқу құндылығы қалмасыншы. Яғни бұл қағаздан оқысын, осының ішінде анау телефонда тұрған нәрсе мына жерде де бар, бұл жерде шығады дегендей. Енді қазіргі уақытта көбісі электронды болып кетті ғой. Қағазға да көп нәрсе шыға бермейді. Бірақ сол құндылықты сізге бір қалыптастырғыңыз келген шығар.
және де оқуға құштарлығыңызды оятқысы келген шығар. Содан жаңағы әкеңіздің қадамдары деп ойлаймын өзім. Бұл және өте жақсы қадамдар. Өйткені әрқашан адам оқыған кезде жан жағыңның бәрін ұмытасың ғой. Жаңа тағы қайталап айтамын, аналитикалық, критикалық ойлауыңды күшейткің келе ма, оқу керек. Кітап оқу керек. Бұл кітапқа жалпы көп уақыт арнауға болады. Бұл бірінші бөлім деп санайық біздің. Келесі бөлімге тағы дайын болып келсек болады. Және де құрметті біздің көрермендер, қорытындылайық, осымен қорытындылайық. Жалпы бұл біздің алғашқы подкастымыз. Әрине айтылмаған ойлар, немесе ойларымыз күрмеліп кетуі мүмкін. Мына мен жас достарым, Ажар мен Рамазан екеуі өте жақсы оқушыларым менің, белсенді көшбасшылар. Болашақта өте көп үміт күттіретін біздің азаматтарымыз. Жалпы адам оқу тоқтатқан кезде ойланып тоқтатады. Кітап оқып жүріңіздер, сау болыңыздар.